Сәлеметсіздер ме, құрметті оқырмандар? Біздің бүгінгі тәрбие сағатымыздың тақырыбы менің туған ауылым. Ақынбарақ солтүстік Қазақстан облысы Шалақан ауданындағы ауыл. Айыртас ауылдық округінің құрамына енді. Солтүстік Қазақстан облысы Шалақан ауданының басқа ауылдармен салыстырғанда жас ауыл. Ақынбарақ 1930 жылы басында құрылған. 1932 жылы Төңкеріс ауданының дайындау кеңесі құрылды. Аудан орталығы Майбалық ауылы болды. Дайындау кеңесінің жұмысшылары Ақанбарақ ауылында тұрған. Бұл 2-3 үйде Ақан мен Барақ атты ағайындылар тұратын ауыл болды. Ұжымдастыру кезінде Атығай руының бірнеше ауылдары Байымбеттімен бірге Бұлақ ауылына қосылған. Қазір бұл Жаңаталап ауылы. Жаңаталаптың бір бөлігі Ақанбарақ деп аталады. Ақанбарақ зиратының орнында тас бар. Олардың екеуі Ақан мен Барақ ағайындыларының бейіті. 1927 жылға дейін ауыл аз қалды. Онда ешқандай елеулі оқиғалар болған жоқ. 1927 жылы Ақанбарақ ауылдарының аумағында мал бордақылау совхозының орталық мекені құрылды. Оған Ақанбарақ, Жаңажол, Жаңаталап және Кеңес ауылдары кірді. Мал бордақылау совхозының бірінші директоры Ыбыраев Өмірбай болды. 1962 жылы бордақылау кеңшары жерлерінің бір бөлігі Марыф кеңшарының құрамына кірді. Соның ішінде Ақанбарақ ауылда өрістер болды. Мал бордақылау совхозының орталық мекені Жаңажол. Ақанбарақ ауылын Марыф совхозының бөлімшесі болды. Бөлімшенің бірінші басқарушысы Осайынов Ерғали. Марыф совхозының орталық мекен жайы Сергеев қаласының 1984 жылы орталық мекен Ақанбарақ ауыстырылды. Ауылда 1974 жылы орта мектеп ашылды. Онда кітапханада бар еді. Ауыл орталығы қаза тапқан Ұлы Отан соғысының қатысушыларына ескерткіш мемориал орнатылды. Ұлы Отан соғысы басталған кезде біздің Ақанбарақ ауылында ер азаматтар аттанған еді. Ұлы Отан соғысы ардагерлерінің есімі өшпес ерліктері мәңгі есімізде сақталады. Туған жерге тағзым ету, оны құрметтеу, қастерлеу баршамызға әрбір адам өз туып өскен кіндік қаны тапқан жердің әсем табиғатын гүлденуіне үлес қосуымыз керек.